Сәлеметсіздер ме балалар? Ата мекен жанға жайлы саябау, ар алдында күнә болар табиғатты аямау, қанымызға сіңген екен сүтіменен ананың, туған жердің табиғатын аялау деген өлең жолдарындағы ақынның ойымен бәріміз келісетін шығармыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғатты аяла. Сабағымыздың мақсаты лексика-грамматикалық амонимдерді ажырата білу, ғылыми және кәсіби мәтіндер құрауда орынды қолдану. Оқушылар, қандай сөздер амонимдер деп аталады? Амонимдердің қандай түрлерін білесіңдер? Еске түсіру үшін назар аударыңыз. Амонимдер дегеніміз айтылуы мен жазылуы бірдей, бірақ мағыналары бөлек сөздер. Мысалы, ат сөзі. Бірінші, жылқы малы. Екінші, есім атау. Үшінші, көздеп тигізу деген мағынаны білдіреді. Амонимдердің түрлері. Лексикалық амонимдер бір ғана сөз табына қатысты болады да, барлық жағдайда бірыңғай тұлғада айтылады. Мысалы, жаға сөзі. Құрлықтың су жиегімен астасатын жолағы, немесе киімнің мойын үстіне түсетін бөлігі. Екі мағынасында да сөз табы зат есім. Лексика-грамматикалық амонимдер әртүрлі сөз табына қатысты түбір тұлғасында амоним болады да, қалған қосымшалар жалғанғанда түрленіп өзгере береді. Мысалы, қорған сөзі. Бірінші, зат есім, қоршау, дуал. Екінші, етістік, сақтану, қорғану. Аралас амонимдер екі топтың да ерекшелігін қамтиды. Мысалы, қу. Бірінші, сын есім, құрғап кеткен, құрғақ. Екінші, сын есім, айлакер, амал тапқыш. Үшінші, етістік, қашқан нәрсеге жету үшін соңына түсу, жүгіру. Енді көрсетілген мәтіндерді оқып, амоним бола алатын сөздерді тауып көрейік. Бірінші мәтін. Екінші мәтінге назар аударыңыз. Бірінші тапсырма. Мәтіннен амоним сөздерді тауып, түріне қарай ажыратыңыз. Қандай сөздер амоним бола алады? Жауабымен салыстырып көріп. Тамақ. Бірінші мағынасында мойынның алдыңғы жағы, ектің асты. Екінші мағынасында ішіп жем, ас тағам. Амонимдердің қай түріне жатады? Лексикалық амоним. Нан. Бірінші мағынасында тағам, ас атаулының атасы. Екінші мағынасында бір дерекке сену, илану. Лексика-грамматикалық амоним. Келесі сөз құс. Бірінші, қауырсынды қанатты ұшып жүріп тіршілік ететін жәндік. Екінші, ішкен асы сіңбей ауыздан кері шығару. Лексика-грамматикалық амоним. Жер, біз, шаш сөздерінің қандай мағыналары бар? Амонимдердің қай түріне жатқызар едіңіз? Сабағымыздың мақсатына сай, ғылыми және кәсіби мәтін құрау үшін мәтін түрлеріне тән белгілерді есімізге түсіріп алайық. Ғылыми мәтін, ғылыми еңбек, баяндамаларда қатаң логикалық желімен құрылады. Мақсаты ғылыми ізденісінен, зерттеуінен тапқанын оқырманға жеткізу. Бағалау, эксперименттеу, салыстыру, дәлелдеу, тексеру, баға беру, публикация тағы басқа. Ерекшелігі дәлелді, зерттелген, сөз тура мағынада қолданылады. Стильге тән тілдік тұлға
ой нақты, тұжырымды түрде хабарланады. Ғылыми терминдер жиі қолданылады. Сөйлемдер көбіне хабарлы сөйлеммен, өткен шақпен ауыспалы осы шақта жиі қолданылады. Кәсіби мәтін. Қолданылатын аясы баяндама, пікірлесу, публикация. Үндеу. Мақсаты оқырманмен ой бөлісу, хабарлау, топтау, пікірлесу. Тексеру. Ерекшелігі. Белгілі бір мамандық не кәсіп саласы шеңберінде жиі қолданылатын тілдік құрылымдар жиынтығы. Өз саласына сай терминологиясы, кәсіби ғылыми ұғымдық аппараты, сөз қолданысы мен тіркесуінде қалыптасқан нормалары бар. Екінші тапсырма. Жоғарыдағы мәтіндердің мазмұнын, тілдік құралдарының қолданылуын салыстырыңыз. Жақсы, енді өз жауабыңды тексеріп көр. Үшінші тапсырма. Табиғатты аяла тақырыбында ғылыми немесе кәсіби мәтін құрап жазыңыз. Мәтінде лексикалық, грамматикалық амонимдерді қолданыңыз. Мәтін құрастыруға ұсынылған тірек сөздерді қолдануға болады. Құрастырған мәтініңіз бойынша өздеріңізді бағалаңыз. Мәтін көрсетілген критерийлерге сәйкес пе? Тақырыбы табиғатты аялау. Мәтін стиліне сай сөйлемдер жиынынан құралып, аяқталған ойды білдіреді. Тақырыптық лексика грамматикалық амонимдер қамтылған. Қажетті тілдік бірліктер, кәсіби немесе термин сөздер қолданылған. Адамзат табиғаттың бір бөлшегі. Табиғатымыз таза, жеріміз құнарлы болса, адамдар да ұзақ ғұмыр кешеді деп ойлаймын. Ендеше сен табиғат анаға қандай тілек жолдар едің? Әркез табиғатымызды қорғап, адамзат игілігі үшін сақтап жүрейік. Сау болыңыз.